2018 жылдың соңында судьялардың кәсіби қызметін бағалау жүйесін енгізу туралы елбасы сот жүйесіне міндет қойды. Осы тапсырма шеңберінде судьяларды іріктеу, тағайындау, резерв пен тәртіптік жауапкершілік бойынша кадрлық мәселелер жоғарғы сот кеңесіне берілді. Ал жоғарғы сотта сот төрелігінің сапасы жөніндегі комиссия құрылды. Комиссия халықаралық тәжірибені ескере отырып жаңа әдістемелік нұсқаулық әзірледі. Оның негізіне критерийлердің келесі 4 топ алынды: кәсіби білім және оларды сот төрелігінде қолдану біліктілігі, сот қызметінің нәтижелері, іскерлік дағдылар және адамгершілік қасиеттер. Бағалауды объективті жүргізу үшін барлық ақпарат жоғарғы соттың деректер қорынан арнайы статистикалық модульге жүктеледі. Осы арқылы адами факторге жол берілмейді. Аталған тәсіл әлемдегі танымал компанияларда кеңінен қолданылады. Заң бойынша судьяның кәсібилігін бағалау алғаш рет 1 жыл жұмыс істегеннен кейін, мерзімді түрде әрбір келесі 5 жыл өткеннен кейін және жоғарғы сатыдағы судья лауазымына конкурсқа қатысу барысында өткізіледі. Судьялық еңбек өтілі 20 жыл және одан да көп судьялар бағалаудан өтпейді. 2019 жылғы қазаннан бастап 377 судьяның кәсіби қызметі бағаланды. Егер өткен жылдар оның нәтижелері бойынша төмен бағаны судьялардың 1% алған болса, енді бұл көрсеткіш 10%-ды құрады. 2020 жылы 260, ал 21 жылы 900-ден астам судьяның кәсібилігіне баға беру жоспарланып отыр. Осылайша 3 жыл ішінде республикадағы барлық судьялардың 84%-ға жуығын бағалау көзделіп отыр. Судьялардың жұмысын бағалаудың жаңа әдістемесі халықаралық заң сарапшылары тарапынан оң пікірге ие болды. Аталған жұмыстардың мақсаты судьялар корпусының кәсібилігін шыңдау және азаматтардың сот жүйесіне деген сенімін арттыру.